Кажется, что есть невъебенные проблемы. Забиваем, разжигаем, улыбаемся друзьям, миру и Маше. Все пути дороги унесутся ноги в небо на восходе, где бывают боги. Ой, ё-моё. О, таң атыпты ғой, иә? Так, ё-моё, сағатты қарап жіберейік. Так, жұмысқа 5 минут бар екен ғой. Чё-то ертерек тұрғаным жақсы болыпты. 5 минут қалсын, кешігіп қалмадым. Так, біз печеньядан және де пирогтан және де стейктен алып алайық өзімізге. Қазір жұмыста да жүрмін. Так, және де енді бүгін керемет күн болайын деп тұр, чё-то. Бүгін погода өте керемет. Так, енді кеттік, жұмыс істеу керек. Мынау кеше сатып алдым, достар, андай бір набор. Өзі шахтер болғым келеді жалпы. Ертең шахтаға барғанда, так, шахта қазатын боламын. Так, ё-моё, мынау өсіп кетіпті ғой. Так, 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 бәрін жинап аламыз. Так, былай мынау түсіп кетті, енді алып жіберейік. Так, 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 бәрін жинап алайық мына жердегі заттарымызды и қайтадан егіп шығайық. Так, все, енді егіп шығамыз. Так, бүгін не жаңалық болады екен? Кеше әлі есімде, ё-моё, кешегі маньяк деген, сенбей жүрмін әлі. Так, чё, не болған, не? Так, достар, ана құдықты қараңыздар, чё-то құдықты жауып тастапты. Так, не болғанын, оны анықтауымыз керек біздің. Так, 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 и все, енді қайтадан егіп шығайық. Так, бүгін біз осыны анықтауымыз керек. Чё-то ана құдықты жауып тастапты. Так, значит, ол жерде бірдеңе болған кешегіден кейін. Ё-моё, күннен күнге жұмыс толып бара жатыр ғой. Чё-то не болып жатыр екен? Біздің ауыл осы қарбыз сатқан ауыл сияқты болып кетті ғой. Так, енді қайтадан егіп шығайық мынаның бәрін. Так, ё-моё, шаршап кеттім, кішкене стейктен жеп алайық. Ё-моё, так, егейік енді қайтадан. Так, чё-то не болған, әлі білгім келіп тұр, мына құдыққа не болған. Так, ана житель қасымда тұр, қазір содан барып сұраймын жұмысты бітіріп болып. Так, не болған? Так, ё-моё, мынаны біреу бүлдіріп кетіпті ғой. Так, малдар шығар, мін мін бүлдіріп кеткен. Так, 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 все. Так, енді егіп шыға берейік. Ё-моё, өзім де бүлдіріп алдым. Так, все, енді біз, достар, қазір сұрайтын боламыз. Так, мына не болған? Чё-то маған тесіліп қарап тұр ғой. Так, жүгіріп барып, тез мына жерді де жинап шығайық. Так, ё-моё, не болды екен ана құдыққа? И так су алғым келіп еді жаңа құдықтан. Так, все, мынаны жинап алдық. Так, не болды екен болған? Тез тез егіп шығайық енді мынаның бәрін. Ё-моё, осы жұмысты тастау керек еді, бір басқа арманымдағы жұмыс істеуіміз керек. И, достар, сіздер қандай жұмыста болғыларыңыз керек, не болуды армандайсыздар, соны комментке жазып кетейік. Так, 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 все, егіп шықтық. Енді ар жақтағы огородқа қарай барып келетін боламыз. Так, енді мына жерді қарап кетейікші. Енді уже қасына жақындаған соң, ё-моё, мына лукпен жауып тастаған. Ё-моё, темір ғой, ё-моё, аша алмайсың. Так, қазір мына жительден сұраймыз, оған дейін барып мына жұмысымызды бітіріп келейік. Так, мына жерде кілең сәбіздер ғой. Так, картошка қашан, ё-моё, картошка қашан өсіреді екен осылар ғой? Ё-моё, кілең сәбіздер, күнде сәбіз, күнде сәбіз. Картошка өсу керек еді. Так, енді бәрін егіп шығайық тез тез. Ё-моё, осы жұмыс тастағым келіп жүр, жаман ұнамайды вообще, айлығы да аз. Чё-то бастық өзгеріп кетіпті. Осылар біздің бастықтар өзі жиі жиі ауысып тұрады. Ё-моё, чё-то енді ауылға жаңа бастық келді, енді сол менің зарплатамды береді, айлығымды. Әне отыр ғой. Так, міне отыр. Так, не істеп жатыр енді? Так, отырсын ғой, жайбарақат, дым істемейді, жұмыстары кайф қой. Так, все, мынаның бәрін жинап шығайық. Енді көп сөйлей бермей, жұмысты бітіріп тастайық. Так, все, мына біреу қалып қойыпты. Көп сөйлей бермей, енді жұмысты бітіріп тастайық. Так, чё-то осы бастықтардың жұмыстары кайф бар ғой, просто отырады, соған ақша алып, айлығын беріп жұмысшылардың, бірақ өздері содан да көп алады. Так, мен мына огородтарды істеп болдым, енді үйге қарай барып келейін, заттарымды салып келейін. Ё-моё, так, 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 үйге келдік. Так, осы үйді ремонттау керек еді бір кішкене, тағы да кеңейтіп. Үй кішкентай. Е, не қылып жүрсің, е? Кет, бар, ей, үйіңе жоғал, бар. Бұл менің үйім. Ей, кет, ей, жоғал, бар үйіңе. Енді қуа ма? Қайтадан кіріп алған емес. Бар үйіңе. Так, все, ол кетіп бара жатыр деп ойлап едім. Так, е, кетесің ба, кетпейсің ба? Не қылып жүрсің менің үйімде, а? Так, все, талдырып тастайықшы мынаны, достар, талдырып тастаймыз. Ал басынан че то ұрыс сияқты. Ей, ұрыссың ба, кімсің, е? Айт, бұл тез, менің не қылып жүрсің? Талдырып тастаймын. Пес, пес, брат, теспес, маған пофиг, ұйықтай. Так, все, талдырып тастадық. Қуат екен, біреудің үйіне кіріп алып жүр. Что, ұрлықшы деп ойлап қалдым. Білмеймін, ол ұрлықшы ма, бірақ сонда да сақтықта қорлық жоқ, ұрып талдырып тастадым. Так, мына бәрін салып қояйық енді. Так, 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 мынаны енді өзіммен алып жүремін, печенье жеп жүремін, қалтама салып қояйын. Так, все, тағы кішкене жеп алайын. Так, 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 енді қазір ана жителден барып бәрін сұрайтын боламыз. Так, кеттік. Ал, есікті жауып кетейік. Так, барып сұрап кетейік. Ал, жителден. Ассалаумағалейкум, житель. Че там, қалайсың? Шүкір, өзің? Шүкірмін ғой. Короче, мына жерде не болған, соны маған айтып бере аласың ба? Мына құдықтың бәрін неге жауып тастаған? Сулар қайда? Неге бәрін жауып тастаған? Соны білетін сияқтысың, манадан бері қасында қарап тұрсың. Бұл құдықта, білмеймін, әйтеуір бірдеңе болған. Кеше түнде келіп, полиция мына жерді жауып кетті. Сосын осы жерде бір аст жақтарында бір қазына орналасқан және де оның аст жақтарында тағы да бір өліктер жатқан. Сол енді кәдімгі адамдар кіруге болмайды екен. Маған бақылап тұр деді, егер де ешкім кіргізбей, жақсы бақылап тұрсаң, тағы да ақша беремін деді. Сол мен күні бойы қарап тұрмын. Енді мына ешкім кіргізуге болмайды. Енді сен бұл жерге жақындай бермей, үйіңе бара ғой. Так, жақсы, түсіндім. Әйтеуір мына жерде сонда өліктер табылған ба және де астында байлық бар дей ма? Иә, дәл солай. А, жақсы, көп көп рахмет. Ё-моё, жаңбыр құйып кетті ғой. Так, үйге барайық тез тез, жаңбыр құйып кетіпті. Так, енді ауылда үй аз, сондықтан шетелдердің бәрі бір бірінің үйіне кіріп кете береді. Так, енді біз қазір, енді кіруге болмайды деді ма, ана жерге жақындай берме деді ма? Так, шетелден күні бойы қарайтын сияқты ғой ана жерді, 24 сағат бойы тұрып тұр. Так, енді не істейміз біз? Енді түнге қарай шықсақ, бәрі жете үйіне жатып ұйықтап қалған соң, сол кезде шықсам да болады екен. Так, ё-моё, анау әлі тұр ғой. Так, анау әлі тұр. Оған дейін біз кішкене Майнкрафт ойнай тұрайық компьютерден. Так, оған дейін уақыт өтіп кетер. Так, достар, мінекей, бізде түн батты. Қазір сағат түнгі 1. Ана житель кетіп қалды. Енді біз ана жерді барып ақтарып көрейік, енді тексеріп көрейік. Енді өзіме сақтықта қорлық жоқ дейді, киркамен пышақ алып алдым. Енді тамақтан алып кетейін. Так, бүйтіп шығайық. Жительдердің бәрі ұйықтап қалды. Так, ешкім жоқ па, бәрін қарап жүр екен. Ана жер свет қосық тұр екен. Енді біз қазір бәрін тексеріп көрейік. Так, енді біз бұны қазір киркамен сындырып көреміз. Так, ё-моё, сынбайын дейді, ё-моё. Уф, так, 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 все, біреуі сынды. Ё-моё, ну қатты ғой. Так, достар, мінекей, екі проходты аштым. Енді мына жерді сындырып көру керек. Ё-моё, бір люктер. Так, давай, давай, сын, сын, сын. Ё-моё, зорға дейін сындырдық. Так, мына жерде бізде бір люк тұр, түсіп көрейік. Че то бізде баспалдақ. Ё-моё, адамның басы, достар, адам басы, сүйегі басының және де қан. Ё-моё, мына склад қанша жыл болған? Так, сундуктар. Походу, осы сундуктарда бізде байлық бар сияқты. Так, мына, ё-моё, мына жер паутина болып қалыпты ғой. Так, қанша жылдан бері тазаланбаған мына жер, ё-моё. Так, жақсы, мына жер сундуктарды қарап көрейік. Че то байлық бар деген манағы житель. Ё-моё, сундуктар пустой ғой. Так, достар, мына жерде сундуктар пустой. Так, мына жерде бірдеңе көріп тұрмын. Так, рычаг бір. Так, мынаның бәрін алып тастайын. Так, мына жерде бізде бір рычаг. Так, ашып көрейік. Так, ашылды. Так, Енді түсіп көрейік. Мына жерде бізде баспалдақ тұр, обязательно қолымызға пышақ алайық. Ё-моё, мына жерде де адам басымен қан, достар. Ё-моё, достар, ё-моё, алтын! Мына жерде бізде алтын тұр. Так, мына бас алып тастайықшы, чё-то сүйек біреудің басының. Ё-моё, еще мына жерде лава, достар, лава тұр. Так, видимо, осы адам үсті күйіп кеткен және де басын былай қалып қойған ғой, үсті күйіп кетіп. Так, ё-моё, достар, мына жерде изумруд, алмаз, ё-моё, золото. Так, қасына жай барып, достар, мына лаваға тиіп кетпей өтіп көрейік. Ал, так, так, все. Ё-моё, мына жерде киркамды алып шыққан қандай жақсы болды, достар. Мына жерде бізде золото. Так, бәрін алып алайық, достар. Мына жерде золото. Ё-моё, достар, мынаны қараңыздар. Так, енді мына изумрудты алып көрейін мен, изумруд. Ё, әлі сандықтарды ашып көретін боламыз қазір. Так, ё, изумрудты алып алайық өзімізге. Мынау деген көп ақша шығады ғой, ё-моё. Так, сандықты ашып көрейін. Ё-моё, достар, мына жерде изумруд, алмаз және де золото толып тұр. Так, бәрін алып аламыз. Так, ё-моё, бәрін алып алайық, достар. Ё-моё, мен байыдым, мен байыдым. Ё-моё, алмаз. Так, ё-моё, мынаны ешкімге айтпау керек, мен байыдым. Так, полиция біліп қойса, мені түрмеге қамап жібереді. Так, мынаның бәрін алып аламыз, достар. Так, ё-моё, мен байыдым ғой. Ё-моё, достар, мен байыдым. Тез тез үйге қашайын. Так, үйге барамын мен, тез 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 үйге барамын. Мына жерін жауып кетейін енді. Так, все, қаштық, қаштық, қаштық. Мына жерде мені ұстап, полиция ұстап алса, жаман болады. Так, мына бәрін жауып кетеміз. Так, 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 так. Ё-моё, мына жерден қалай секіріп шығамын мен? Так, бүйтіп көрейік. Так, ё-моё, бүйтеміз да, астымызға мынаны қойып қаламыз. Ё-моё, мен өзім жауып алдым. Так, мына бәрін сындырамыз, короче. Так, сындырып тастайық и былай қойып қояйық. Все, енді біз шыға аламыз. Енді мына жердің бәрін жауып кетейік. Так, өз орнына қойып кетейік. Все, так, все, осылай болады деген ойдамын. Так, уже таң атыпты ғой, достар, уже таң атқан. Ё-моё, қаштық, қаштық, қаштық. Жетілдік. Қазір мені ешкім көріп қоймады деген ойдамын. Ё-моё, достар, сіздер мынаны қараңызшы, мына байлықты қараңызшы, мен байыдым ғой. Ё-моё. Так, астындағы сандықты алып алайық өзімізге. Так, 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 сандықты алып аламыз. Так, все, алып алдық. Так, енді оны мына жерге жасырып қояйық, достар, мына жерге жасырып қоямыз. Так, әйтпесе полиция келсе, мен ұсталып қалсам, бұл өте жаман болады. Так, мына байлықтың бәрін салып қояйық. Так, оны ешкім білмеуі керек, мен байдым, достар. Енді мен байдың өмірін сүретін шығармын. Ё-моё, ертең серияда мен үйімді дамытамын. Ё-моё, екі этаж қыламын, күшті қыламын. Так, енді мына затым, затқа бәрін салып қояйын. Тамағым, мотыга, мен жаңа сундукты алып тастадым. Так, менде, ё-моё, тағы да золото қалып қойыпты ғой. Так, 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 аламыз өзіміздің киркамызды және де золотоны салып тастаймыз. Так, ё-моё, достар, мен шокпын. Так, мынаны салып тастаймыз. Все, капец, мен байып кеттім. Мен мыналарды қазір мына жерге барып, отқа жағып жіберетін боламын. Отоплениенің затына вообще жақсы болатын еді. Так, мына отқа жағып жіберейік. Все, так, үйге кіреміз, достар. Достар, мен осымен серияны аяқтаймын, достар. Короче, осымен бітті. Ё-моё, мен байып кеттім енді. Так, мына жерде мен компьютерім экраны сынып қалыпты ғой. Так, достар, енді сіздермен болған мен, Делин. Амандықта жүздескенше. Мен ұйықтап алайын. Ал, ё-моё, тынығып алайық. Уф.